Сәлем баршаға. Жылдың басында Hyundai Staria-ға шолу жасағанда машина бензин мотормен ғана емес, дизельді қозғалтқышпен агрегатталады деп айтқан. Қараңыздар, биылдан бастап тағы 3 модель дизельмен сатылады. Ол Hyundai Santa Fe, Palisade және Tucson. Түсінген шығарсыздар, бүгінгі шығарылым дизельді кәрістер жайында. Арнаға жазылып лайк басыңыздар, біз бастаймыз. Дизель сапасы жақсарғандықтан премиалды брендтер бағытты ұшаққа бұрды. Бір нәрсен ескеру керек. Жақсы дизель ешқашан арзан тұрған емес. Енді әр нәрсеге жеке-жеке тоқтала кетсек. Соляркамен жүретін машинаға әлі де скептикамен қарайтындар бар. Алайда Қазақстанда ресми ұсынылған модельдер арасында дизельді модификациялар көбейіп келе жатыр. Уақыт бір орында тұрмайды. Дизельді Тусанның базалық нұсқасы бензиннің төменгі жиынтығынан қымбатырақ. Өйткені мұнда толық жетек және автомат. Жалпы комплектациялар саны 10. 14-те 9 миллионнан басталады, мынау бізде 18 миллион тенге тұратын. Максималка N-Line деген кеңейтілген пакетімен етек әдемі екен. Қалай жүреді? Тексереміз. Уф, моменті сұмдық. Ешқандай бензин бұған теңгелмейді өз класстастар арасында. Кәрістерде бензинмен жүретін 2,5 литрлі турбо қозғалтқышы бар ғой, Қазақстанда жоқ. Мінекей, хотя бы дизель келіп қуантты. Арифметика бойынша 2 литрлі дизель бензин тұтынатын 2,5 литрмен бірдей. Қарқыны сұмдық, моменті 416 ньютон-метр. Бензиннен жылдамырақ, тартыс қоры артық. Hyundai-дің дизельді мотор гаммасында көлемі 2,2 литрді құрайтын қарқынды CRDI қозғалтқышы бар. 2.0 турбо дизель Тусанға қойылып жатыр. Палисадта 200, Santa Fe-де 199, ал Тусанда 186 жылқы бар. Заманымыздың турбо дизелі оталу қасиет бойынша бензиннен еш кем емес. Енді осы жайында толығырақ. Жалпы дизель энжиннің оталу-оталмауы тек қана сұйық отын құрамына байланысты. Есі дұрыс АЗС қыста жаздық солярканы тықпаламайды. Тиісті органдар тексеріспен келсе айыппұл салуы мүмкін. Дизельмен жүретіндер антигель мен присадка туралы жақсы біледі. Қазіргі таңда оталдыру алдында жұмыс істейтін жылытқыш құрылғысы да функциясын жақсы атқарады. 186 жылқы беретін D4 HD индексі бар қозғалтқыштың цилиндр блогы алюминийден жасалған. Гильзалары жұқа қабырғалы. Рециркуляцияға жауапты EGR системасына 2 клапан орнатылған. Үлестіргіш валдары цилиндр блогының басында тұтастай бір модульде орнатылған. Ал трансмиссиясы 6 емес 8 сатылы автомат. Адым алмастыру жұмысақ және жылдам, яғни жолда газ педалін бассаң ләззат сыйлайды. Трактор сияқты даңғырлап істейтін дизельді қозғалтқыштар өткен ғасырда қалды. Естіп тұрсыз ба? Заманауи CRDI тып-тыныш жұмыс істейді. Жоғары пайдалы әсер коэффициентінің арқасында дизель төменнен мықты тартыс береді. Үнемділігі де тамаша. Таблода 100-ге 7-те 1-ді көрсетіп тұр. Білесіздермен неліктен кәрістердің моторына сенім артуға болады. Өйткені олар дизельді қозғалтқыш жасауда жілігін шағып, майын ішіп, итін жеп қойған. Кореяда негізінен тұтынушылар дизельді модификацияны таңдайды. LPG және бензин 2-3 сатыда. Santa Fe-ның турбо дизелі бұрынғыдан өзгерек. Номиналды 2,2 литр демесеңіз, мұндағы цилиндр блогына дейін ерекше. Қозғалтқыш 19 килограммға жеңілдеді. Трансмиссиясы DSG-ге ұқсас 2 дымқыл ілінісуі бар робот. Төменгі жиынтығы 17,5 миллионнан басталады. Каллиграфия деп аталатын максималды комплектациясына тек қана 3,5 литрлі бензин қымбат. Жалпы қазіргі таңда қазақстандықтарда таңдау пайда болды. Santa Fe-ның аудиториясы кеңейді. Өйткені дизель бар. 2,5 литрлі бензин ешкімге ұнамайтын, 3,5 қымбат. Ал дизель дәл ортасы ғой. Алтын ортасы.
Кәдуілгі АИ-92-мен жүретін 2,5 литрлі Санта-Фе 112 жейді. Ал мынандай дизель зауыт өндірушінің мәліметі бойынша 100 шақырымға 8-ақ литр тұтынады. Прикин, бұның салмағы 2 тоннадан асады. Енді есептеп көрейік. Жылына 20 мың шақырым жүріп өтсеңіз, 150 мың теңге үнемдейсіз. Бұл ақшаға от басымен Алакөлді 3 күн демалуға болады ғой. Айтпақшы 3,5 жайында, енді үлкен отбасылық SUV сатып алғанда жылдық салықтан 120 мың теңге үнемдеуге болады. Тағы бір момент, Кореядан кіргізілген палисадтардың барлығы 3,8 V6-мен жабдықталған. Көбісі техпаспорт бойынша 2,2. Бұдан былай өзіңді, келесі сатып алушыны және өкіметті алдамай, шынайы 2,2 дизельге мінуге мүмкіндік бар. Тамаша емес пе? Макс, сұйық отын тұтынуын қарыш. Көрсет, көрсет, 6,8. Тамаша көрсеткіш. Палисадтың цилиндрлер блогы алюминийден емес, шойыннан жасалған. Мұнда робот емес, классикалық 8 сатылы автомат. 3,5 литрлі бензин қозғалтқыш жоғары айналымда 350 ньютон-метр момент береді, шамамен. Ал 2,2 дизель 440 ньютон-метр момент береді, бойында 200 жылқы бар. Бір сөзбен әлде қайда тартысы мұқтырақ. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, дизель еш проспекті бойынша ұтылмайды. Бензинмен жүретін туысқандарынан динамикасы мықтырақ, үнемділігі жақсы және салығы төмен. Заманауи дизель жаңа деңгейге шықты. Ресурсы баршылық. Hyundai компаниясы 5 жыл немесе 100 мың шақырым деген гарантия беріп отыр. Компания өз қаржылық бағдарламасын іске қосты. 20% көлемінде бастапқы жарна құйып, дизельді қозғалтқышы бар машина таңдасаңыз, төлемін шегеруге болады. Сондай Hyundai Finance арқылы авто несие рәсімдесеңіз, қосымша жеңілдіктер қарастырылған. Бұл ақпараттың барлығын дилерден алуға болады, немесе сілтемеден қарап біліңіздер. Осындай видео түсіріп тұрсақ, сіздерге пайдалы бола ма? Келесі көріскенше аман сау болайық. Мынау менің инстапарақшам. Тіркеліңіздер. Келесі көріскенше.